Бүгін біз 497 сыныптың бір жұмысының екінші нұсқасын қарастыратын боламыз. Мен видеоларым ұнаса, егер лайк басып, подписка жасап қойыңыздар, каналдарыма көптеп әлі де контенттер салатын боламын. Мына жерде бірінші бөлшектерді қысқартыңдар дейді. Бірінші нұсқаның бірінші тапсырмасында 12 мен 18. Екеуі де 6 көбейтетін. 6 көбейту 2 дегенді білдіреді 12. 18 6 көбейту 3. Мынарада а көбейту б. Аның 5 дәрежеде отырғанымыз а көбейту а көбейту а көбейту а көбейту а деген, яғни аның 5 рет көбейтілгенін білдіреді. Б-ның 3 дәрежеде отырғанымыз б көбейту б көбейту б. Бүйтіп жазып отырған себебім, келесілерінде осылай болатын болса, бүйтіп аш жазым қажет жоқ, сендерге үш түсінікті болады. Сосын араларын бәрі көбейту болғандықтан 6 мен 6 қысқарады. Аның мен алымындағы 1 қысқарады. Бөлімдегі б мен алымындағы 1 қысқарып кетеді бізде. Сонда бөлімде бізде тек қана 3 қалып тұр. Алымында 2 4 рет көбейтіліп тұрғандықтан аның 4 дәрежесі б-ның квадраты. Осылай қысқартып оңай. Екінші тапсырмасында бізде x, y-тар аралар көбейгендіктен қысқарып кетеді. Сырасы қысқартсақ болады. Енді 16 мен 24 бізде сырасы қысқартып жіберсек болады. 8-ге қысқарады. 24 8 бөлсек 3 қалады. 16-ны 8 бөлсек 2 қалады. Сонда 2x бөлінген 3y қалады екен. Енді үшінші тапсырмада біз мында бөлімінде x квадрат, алымында x квадрат плюс x болғандықтан ортасы қосылғандықтан қысқарта алмаймыз. Біз мында алымында x-ті біз жақша сыртына шығаруымыз керек ортақ бөліс ретінде. Сонда біз x квадратынан x қалады, x-тан плюс 1 қалады. Ал бөлімінде x квадрат болғандықтан x-ның біреуімен x қысқарып кетеді тағы. Сөйтіп бізде x плюс 1 бөлінген x ғана қалады екен. Осылай бірінші бөлшектер қысқартыңдар екінші нұсқаның тапсырмасы аяқталды. Бірінші тапсырма, екінші амалдарды орындаңдар бізде. Мұнда біріншінде бөлімдері бірдей болғандықтан тең дейміздағы адам былай қарай келеміз. Бөлімдер 17x болып тұр ғой. Бірдей болғандықтан бөлім бірдей жазсамыз 14x минус 9 плюс 3x минус 25 тең болады бізде 17x бөлімін жазылайық. Амда 14x плюс 3x тұса 17x қалады. Минус 9 минус 25 ол минус 34 береді бізде. Яғни бізде 17-ні бөлімін алымында жақша сыртына шығар жерде тұр ғой бізде. Сонда x минус 2 қалады жақшаның ішінде. Бөлімінде 17 көбейтілген x. 17 мен 17 қысқаратын болса, бізде x минус 2 бөлінген x қалады екен. Осы тапсырманың б-сына келетін болсақ, б-сында берілген жазғанымыз болмайды. Яқты менде мына жақта алып кетті. Сондықтан 3 бөлінген 5a минус 5 бөлінген 4a тең. Бөлімдер әртүрлі болғандықтан, бірақ екеуінде де a бар. Бөлімдер әртүрлі болғандықтан бөлімді бірдей етуіміз үшін арада толықтаушы көшетінде мұнда 5-тен, мұнда 4-тен береміз. Сонда бізде 4 жердегі 3 12, 4 жердегі 4 5a көбейтсек 20a қалады. Азайтылған 5-ті 5-ке көбейтсек 25, 5 4a көбейтсек 20a қалады. Тең болады бізде бөлімі 20a қалады. Алымы енді 12-ден 20 минус 25-тен 25 модульген болғандықтан минус 13 қалады.
минус бөлшектің алдына қойып жазсақ та болады. Минус 13 бөлінген 20 осымен бізде бс аяқталды. Енді в-сын шығаратын болсақ, бс бізде ax плюс ay бөлінген x, y куб көбейтілген, бұл жерде көбейту екен, x куб y бөлінген 8x плюс 8y тең болады. Мұнда аларды жақша сыртына отақ өршетінде шығаратын болсақ, x плюс y қалады. Көбейтілген жақшаны жағамыз. x куб y x y куб көбейтілген, мұнда 8-лерді жақша сыртына шығарсақ, x плюс y қалады. Сонда бізде мынарада x плюс y-тар қысқарады. Мына x пен x кубтың біреуі қысқарып кетеді, x квадрат қалады. Мынарада сондай біреуі қысқарып кетеді, y қысқарып кетеді. Сонда бізде a x квадрат қалады. Алымында бөлімінде 8y квадрат қалады екен. Так, төртіншісіне g-сына келетін болсақ, бізде дәрежеге шығару, яғни дәреже жақшаның сыртында барлығына қатысты болады, квадрат. Сонда 4-ке де, яғни s-ға да қатысты, 7-ге де қатысты, v-ға да қатысты болады. Сондықтан 4-тің квадраты 16, сразу жазсақ болады. S-тің 5-ге көбейтсек 10 дәрежесі болады. Алым бөлімінде 7-дің квадраты 49, b-ның 3-ті 2 көбейтсек 6 дәрежесі болады. Осымен бізде екінші тапсырмалар, бір жобаның екінші тапсырмалары аяқталады. Біз енді үшінші өрнекке келеміз. Өрнектің мәні табылады бізде мынарада y квадрат минус 4y плюс 4 деп отқанымыз қысқаша көбейту формуласына келеді. Сразу жазып кетсек болады. Ол бізде y минус 2-ның квадраты бөлінген y квадрат минус 4 деп отқанымыз 4 2-ның квадраты, y квадрат минус 2-ның квадраты деп жасалды. a-ның квадраты минус b-ның квадраты алса аламыз. Бөлу, мұнда y-тен 80-ге деп тұр ғой бұл жерде. Біз бірінші нараға y-таңына 80-ді қойып шығарсақ қате болады. Бірінші біздің қашандауымыз керек болады. Содан кейін бар y-ті орнына қойамыз. Нарада 10y минус 20-ның 10-ды жақша сыртына шығарсақ y минус 2 қалады. Астында y-ті жақша сыртына шығарып жіберетін болсақ, y плюс 2 қалады. Енді нара бөлу көбейту болғанда орындары ауысады. Мен арада ашып жазайын. y минус 2 деп квадрат деп отқанымыз y минус 2 көбейтілген y минус 2 болады. Бөлімінде y квадрат минус 2-ның квадрат деп отқанымыз, ол бізде y минус 2, y плюс 2-ні береді. Көбейту, бізде мына жақта y көбейтілген y плюс 2 алымына кетеді дағы 10 минус 10 көбейтілген жақшаның ішіне y минус 2 бөліміне кетеді. Тең болады. Мына квадрат бізде болмайды. Мына қате. Сонына y минус 2 мен y минус 2 қысқарады. Аралар көбейту болғандықтан қысқара берді. Шына y минус 2, мына y минус 2 қысқарады. Мына y плюс 2 мен y плюс 2 қысқарады. Сонда бізде қалады y бөлінген 10. Y орнына тиісінше 80-ді апарып қоямыз. 10-ға бөлетін болсақ тең 8 шығады. Осылай бізде 7-ші сынып 4-ші тоқсанның бір жобасы аяқталды. Қарап көріп алсаңыздар болады. Сау саламат болыңыздар. Ұнаса лайк басып коммент жазыңыздар.